Оңтүстікте жанар жағармай тапшылығы сезілуде. Ең көп қолданылатын АИ-92 маркалы бензиннің сатылуына кейбір жанармай бекеттерінде шектеу қойылған. Ал бар жерлерінің өзі тек талонмен беріледі. Өңірдегі жанар жағармай қауымдастығы мұны елімізге сырттан тасымалданып жатқан бензин қорының аздығымен байланыстырады. Айта кетейік, облыстың сұйық отынға деген сұранысының 30%-дан астамын бүгінде көрші Ресей қамтамасыз етіп отыр. Жағдайды тұрақтандыру үшін үкімет еліміздегі мұнай өңдеу зауыттарына қосымша 460 мың тонна өнімді өңдеуді жүктеген. Яғни 127 мың дизель мен 90 мың тонна бензин өндірілмек. Бір ғана оңтүстік Қазақстан облысында 580 жанар жағармай бекеті жұмыс істейді екен. Оларға айына орта есеппен 55 мың тонна мұнай өнімі керек. Қазіргі мәліметке жүгінсек, қажеттіліктің 60-70% ғана жеткізілген. Заправкілерде әртүрлі, бір жерде 1,5 мыңға береді, бір жерде талон дейді, бір жерде вообще бермейді, лимит жоқ дейді. Азаңғы 5-те кейбір кезде барсаң да лимит жоқ, бермейміз деп айтады. Амал жоқ. 80 құйып отырық, болмаса 92 вообще жоқ. Мотор жақ әсер етеді ғой, ертең мотор кетеді, ол да ақшадан қалтадан ұрады дегенде. 92-ні бермей жатыр ғой, өпшім. Барсаң любой заправкаға барсаң айтады 92-ні талонмен дейді. Біз мысалы қаяқтан аламыз, организацияда жұмыс істемейміз мысалы, частный фирмаларда істейміз ол. Бізге талон деген бермейді. Машиналар жүріп жатыр ғой, машина тоқтап қалған очередьтер жоқ қой бізде. Или тоқтап қалған үлкен ажиотаж болып қалған жоқ. Осындай жетіспеушілік барының есебінен кәсіпкердің өзі жаңағы өзін санап одан кейін талонға жіберетін ақша төлеп қойғанда талонға жібереді, азайтады. Жаңа лимит дегеніміз сол ғой, жаңағы 10 мың тонна теңгенің орнына мысалы 2 мың теңге қояды. Сөйтіп жатқан жерде бар, келесі алғанға дейін ұзарту есебі жаңағы. Сондықтан мен ойлаймын, бұл дұрыс нәрсе, нормальный нәрсе.